Басты ақпараттық арна өзімізді жалғастырады. Эфир тізгінінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Алматы оқиғасы қалай басталды? Неден басталды? Бейбіт шеруді бүлікке ұластырған кімдер? Полицияның мәліметі бойынша кешегі дүрбелеңде 149 адам көз жұмған. Қолды болған қару жарақтың саны 1300-ден асады. Ал содырлар мәйітханадан 41 адамның денесін алып кеткен. Қаңтардағы қасірет жайында тілшіміз айтсын. Алматы трагедиясының қалай басталғанын полиция департаментінің бастығы Қанат Таймерденов айтып берді. Оның сөзінше тәртіпсіздіктің алғашқы күні заңсыз шеруге шыққандардың саны 2000-дай адамды құраған. Кейін қатары арта түсті. Шерушілерге радикалды топ өкілдері мен содырлар қосылды. Олар азаматтарды полицияға қарсы зорлық-зомбылық жасап, әкімдік ғимаратын басып алуға үгіттеді. Сол кезде дабыл бойынша гарнизонның толық құрамы көтерілді. Түскі уақытта кем дегенде 10000-нан астам тұратын шабушылардың негізі колоннасы басып алынған. Коммуналдық көліктердің көмегімен қоршауды бұзып өтіп, қала әкімдігіне басып алуға әрекеттенді. Шабушылардың сан жағынан басымдығына қарамастан, полиция мен әскери қызметкерлердің жан қиярлық әрекетінің арқасында олардың ойлағаны жүзеге аспады. Әкімдікті басып алу ойы екі рет іске аспаған соң бұзақылар райынан қайта бастаған. Алайда алаңды босатар кезде жол бойында кездескен қызметтік өрт сөндіру және жедел жәрдем көліктерін өртеп жіберді. 5 қаңтар күні таңертең әр аудан мен шет аймақтардан қала орталығына бір мезгілде 20000 адам жиналды. Одан кейін республика алаңына жиналған мыңдаған шабушылар әкімдік ғимаратты басып алуға тағы әрекеттенді. Шектеулі кеңестікті және әкімдіктегі адамдардың тығыздығын ескере отырып, полиция қызметкерлері қаруды қолданбады. Өйткені көптеген адам шығынан әкелу мүмкін еді. Осыған байланысты полицейлер қару қолданбай шегінуге мәжбүр болды. Ал бас бұзарлардың енді бір тобы бір мезетте қару жарақ сататын 7 дүкенді тасталқан етті. Шаһардың бас полицейінің хабарлауынша 1000-нан аса қаруды қолды қылған. Қаңтардың 5-нен 6-сына қараған түні департамент ғимаратын басып алуға 27 рет оқталады. Тіпті із суыту үшін жаралылар мен қаза тапқандарды өздерімен бірге әкеткен. Қанат Таймерденовтің мәлімдеуінше содырлар мәйітханаға 7 рет шабуылдап 41 мүрден ұрлады. Әскерилердің киімін киіп әрекет еткен жағдайлар да кездеседі. Өкінішке орай, қақтығыстар мен шабуылдардың нәтижесінде 149 адам көз жұмды. Олардың басым көпшілігі бұзақылық пен лаңкестіктер. Сондай-ақ олардың қолынан қаза тапқан бейбіт азаматтар. Лаңкестердің негізгі саны 5-ші қаңтардан 6-сы қараған түнде полиция бөлімшелері мен блокпостарға шабуыл жасау кезінде жойылды. Қаланы қылмыскерлерден тазарту үшін қаңтардың 6-сынан бері антитеррорлық операция жалғасып жатыр. Полиция жаппай тәртіпсіздік бойынша 400-ден астам іс қозғап, 200-ден аса адамды қамауға алды. Қала прокуроры Берік Жүріктаев осылай дейді. Біз оларды ашуға бұлыққан қарапайым шерушілер деп ойладық. Сондықтан да оларға қатысты қару қолданылған жоқ. Қазір біз олардың наразылық акцияларын өз мақсаттары үшін қолданғанын түсінеміз. Көшеге шыққан бейбіт тұрғандарды қалқан ретінде пайдаланды. Қылмыскерлердің жасаған қатыгездіктерін көріп, қарапайым азаматтар үйлеріне тарады деп сенемін. 5-ші қаңтардан бастап қалада тек бандиттер мен террористер қылмыс жасады. Бүлік кезінде бас аяғы 2000-ға жоқ нысанға зақым келген. Қазір оқиға орнынан табылған айғақ заттар, киімдер, бейнежазбалар мен саусақ іздері зерттеліп жатыр деп мәлімдеді Берік Жүріктаев. Назерке Тоқжан, Хабар 24. Ақмола облысының кәсіпорындары 27 миллион теңге айыппұл төлейді. Экологтардың жыл бойы жүргізген жоспардан тыс тексер жұмыстарының нәтижесі осындай. Тексерілген 22 мекеме бұларды атмосфераға шығарылған зиянды қалдық нормадан асып кеткен дейді мамандар. Олардың алды жылу қазандықтары кен құрылыс компаниялары мен спирт зауыты. Айта кетсек, экологтар әзірге тек ірі және орта кәсіп нысандарын ғана тексере алады. Себебі елде 2023 жылға дейін шағын бизнеске қандай да бір тексер жүргізуге мораторий жарияланған. Заңбұзушылықтың бірі бұл өнеркәсіп орнында қалыптасатын қалдықтардың нормаларын сақтамау. Яғни қалдық түрлеріне байланысты паспорт әзірлемеу, қалдықтардың түрлерін бөліп сұрыптау бойынша жұмыстар жүргізбеу. Әкімшілік хаттамадан бөлік қоршаған ортаға келтірілген шығын мөлшерін экономикалық залалды есептеп 81 миллион теңге көлемінде
залал мөлшері есептелініп, қазіргі таңда өндіріл үстінде. Президент Джо Байден Техастағы синагогада болған жайтты террорлық акт деп мәлімдеді. Ағы башысының айтуынша, күдікті қаруды қайдан алған әзірге белгісіз. Көшеден тауып алғанда болуы мүмкін дейді Байден. Еске сала кетсек, қаңтардың 15-і күні ер адам Техастың Каливил қаласындағы синагогаға басып кіріп, 4 адамды кепілдікке алған болатын. Күдікті ғибадатханада бомба қойылғанын айтып, 2001 жылы ақыштағы ланкестіктен кейін қамаудыға алынған пәкістандық Афи Садикиді босатуды талап еткен. 10 сағатқа созылған келіссөз еш нәтиже бермеген соң арнайы жасақ синагогаға шабуыл жасап күдіктінің көзін жойды. Кепілдегі адамдар босатылады, артынан қылмыскердің 44 жастағы Малик Акрам есімді британдық екені белгілі болды. Он 18 жасқа толсаң, коронавирусқа қарсы вакцина салдыру міндетті. Австрия азамат болғандарға осындай міндет жүктеді. Алғашқыда 14 жас деп белгіленген еді, бірақ билік райынан қайтып тек кәмілет жасына жеткендерді ғана екпе салдыруға мәжбүрлемек. Міндетті вакциналау келесі айда басталады, ал себепсіз бас тартқандар айыппұл төлейді. Жалпы былтыр Австрияда халықты екпемен қамту көрсеткіштері батыс Европа бойынша ең төменгі деңгейде болған. Сол себепті билік міндетті вакциналау туралы шешім қабылдаған. Алғашында екпе алмағандарға ескерту хаты жіберіледі, осыдан кейін ғана айыппұл салу секілді жаза қолданатын боламыз. Тұрғындардың вакциналау мәртебесін полицейлер тексере алады. Испания премьер-министрі коронавирусты тұмау эпидемиясына теңеуді ұсынып отыр. Себебі омикрон тез жұққанымен ауру көбінде жеңіл өтеді дейді ол. Сондықтан үкімет басшысы тұрғындарды тестілеуден өтпей-ақ қоюға болатын жария етті. Бірақ елдегі эпидахуал мәз емес, мұнда коронавирустың 6-шы толқыны басталған. Қайта дерт жұқтырып жатқандар көп. Ауруханаларда науқастарды жатқызатын орын тапшы. Сонымен қоса медицина қызметкерлері де жетіспей жатыр. Түркияда коронавирус жұқтырғандардың саны 4 есеге артты. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, науқастардың денінен омикрон штамы анықталған. Соңғы тәулікте елде 64 мың тұрғынның вирус жұқтырғаны белгілі болды. 177 науқас көз жұмды. Дегенмен түрік билігі әзірге сақтық шараларын қатаңдатуға асығар емес. Айта кетейік, Түркияда халықты жаппай вакциналау бір жыл бұрын басталды. Қазірге дейін елде 138 миллион екпе салынды. Қос дозаны 52 миллион тұрғын қабылдаған. Омикрон варианты. Омикрон елдегі басым штамға айналды. Коронавирусты жұқтырғандар саны өткен айға қарағанда 4 есе өсті. Бірақ індеттің бастапқы кезеңдерімен салыстырғанда ауруханаға жатқызылғандар саны аз. Сақтық шаралары міндетті. Сондықтан сақ болайық. Тынық мұхитында атқылаған жанартау бірнеше елге қауіп төндіріп тұр. Перуде 2 адам опат болған. Канада мен ақыштың батысында цунами қатер жарияланды. Аймақта бұрран соғып ағаштарды құлатып жатыр. Электр сымдары үзіліп жолдар жабылған. Джорджия, Флорида, оңтүстік және солтүстік Каролина штаттарында мыңдаған адам жарықсыз қалды. Соңғы күндер жауған қардың қалыңдығы 30 сантиметрге жетіп, коммуналдық қызмет тазартып үлгермей жатыр. Штатта 4100-ден астам үй мен жеке нысан жарықсыз отыр. Соған орай жылу да өшті. Өкінішке қарай электр желілерін қалпына келтіріп үлгере алмай жатырмыз. Керісінше жарық өшу оқиғасы көбеюі мүмкін. Жарықсыз және жылусыз қалған тұрғындар үшін шұғыл арнайы орталықтар әзірлеуге кірістік. Атқылаған жанартау ошағына ең жақын ел Тонга. Абырой болғанда арал мемлекетте табиғи апат салдарынан адам шығыны тіркелген жоқ. Жанартау негізгі ондаған жылдар бойы белсенділік танытып келіп, осы жолғы ғана оянған. Оның атқылаған дыбысы мыңдаған шақырым жерден естілген. Тонга аралдағы жанартау атқылауынан кейін Жапонияда билікті 1 метрден асатын цунами пайда болды. Осыдан байланысты 230 мың тұрғынды қауіпсіз жерге көшірді. Табиғат апатынан 10-нан астам кемеге зақым келді. Кейінгі мәлімет бойынша қазір Жапонияға цунамидің қайта пайда болу қаупі төніп тұрған жоқ. Ал Грекияның Саматраки аралына түскен қардың қалыңдығы 1 метрден асады. Тұрғындардың айтуынша, мұндай жағдай кейінгі 15 жылда болмаған. Қазір жұрттың көбі үйінен шыға алмай қалған, бірнеше аймақта жарық жоқ. Қардан тазарту жұмыстары да қиындық туғызып тұр. Өйткені аралда көшелер тым тар болғандықтан техниканың жүріп тұруы қиындаған.
Елордадан Қарағандыға шығатын жол жабық. Сонымен қатар Көкшетау, Павлодар бағытына да шектеу бар. Арқа өңірінде бұрқасын толастар емес, сол себепті жолға шығу қауіпті. Оның үстіне көктайғақ, ал қазір Елорданың өз басында термометр бағаны 13-15 градус шамасында суықтықты көрсетіп тұр. Қыс ектеп, ел жұрт қармен алысып жатса, Жетісайдың диқандары 40 қабат егуді бастады. Биыл шаруа баққан ағайын 1000 гектар алқапты игермек. Сөйтіп қазір еккен өнім қай кезде піседі? Оны тілшіміз Жандос Жұмабектен білейік. Қазір Жетісай ауданына қарасты Атамекен, Ералиев ауылды округтерінде көктемгі дала жұмыстары қызып жатыр. Дихандар ауа райының қолайлылығын сәтті пайдаланып, 40 қабат көшетін отырғызуда. Суыққа төзімді бақша дақылын егуге жергілікті тұрғындар жұмылдырылды. Олар мұнда еткен еңбегіне қарай күніне 3,5 мың теңгеден ақыларын алуда. Мысалы, бір үйден төртеу бесеу шықса, ұшы бағатта бір семьян. Жылда осында диханшылық істеген кісілерде істейміз. Осы 7 жыл болды істеп атқанымға, пенсия алмайтын бар, льгота алмайтындар бар, осы диханшылықтың арқасынан күн көреміз. Капуста егеміз, қауын егеміз, өзіміз егіп, өзіміз пісіріп, фураға артып жібереміз. Жергілікті шаруа сапаралы сөніп, жылда осы жерді жалғалып 40 қабат егеді. Алдымен қараша айынан бастап жылжайға ертепсетін дақылдың тұқымын себет. Қаңтар айынан бастап дайын көшетті алқап басына отырғызады. Қазірге дейін шаруалар 5 гектар жерге орам жапырақ көшетін егіп үлгерген. Қалыпты салып, сетіп отқан жайымыз бар. Былтыр 300 тонна капуста алғанбыз. Елді құдай қаласа соны аламыз деп отырмыз. Неше күнде піседі бұл құдай қаласа? Бұл енді құдай қаласа сол 60-70 күнде отырмыз ғой. Сәл ерте сорт енді. Ұзағымен айтып отырмыз да. Қайға жібереміз? Ресейге ғой, басқа ешқайғы жемейді ғой. Өзіміз Қазақстан демде толып қалады. Кім жібереді мен Қазақстанда? Биыл Жетісай ауданы бойынша 78 мың гектардан астам аумаққа егіс егіледі деп жоспарланып отыр. Соның ішінде 1000 гектарға 40 қабаттың ертепсетін сорты егіледі. Өткен жылы аудан диқандары 1100 гектар жерге ертепсетін орам жапырақтың дақылын еккен болатын. Сәуір айында одан 38 мың тонна өнім жинап, еліміздің бірнеше облысы мен Ресейге экспортқа шығарды. Ал биыл облыс бойынша 10 мың гектар алқапқа 40 қабат дақылы егіледі деп күтілуде. Түркістан облысының табиғи климаттық ерекшелігіне байланысты көктемгі дала жұмыстары басталып отыр. Биылғы жылы 844 мың гектарға ауыл шаруашылық дақылдарын орналастыру жоспарланып отыр. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 1,5 мың гектарға артық. Соңғы 3 жылда бір алқаптан 2 өнім алу жобасы қолға алынған болатын. Былтырғы жылы 2878 жоба іске асты жалпы. 8900 гектарға егілген көкөніс дақылдарынан 279 мың тонна ауыл шаруашылық дақылдары жиналып отыр. Мамандардың айтуынша, облыстағы көктемгі дала жұмыстарына 48 мың тонна жанар жағармай қажет. Қазір ауыл шаруашылығы және энергетика министрлігімен келісім жасалуда. Сондай-ақ минералды тыңайтқыштарды сатып алу және субсидиялау үшін облыстық бюджеттен 4,5 миллиард теңге қаржы қаралған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Ақтөбе облысында кәсіп ашып, бизнеске бет бұрғандардың қатар артып келеді. Аймақта жыл басынан бері 5000-нан астам жаңа шағын және орта бизнес субъектісі тіркелген. Жергілікті атқарушы билік өкілдерінің айтуынша, бұл үрдіске мемлекеттік бағдарламалардың қолдауы сеп болған. Мәселен, бизнестің жол картасы жобасы аясында 47 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінді. Соңғы жылдары Ақтөбеде жеңіл өнеркәсіп саласының дамуы қарқынды. Түрлі тігін цехтері бұрын тек көрпе жастық пен перде тігуден аспаса, жақында өңірде киім-кешек шығаратын фабрика іске қосылды. 60-тан астам жұмысшы бар бұл өндіріс орны жылына 10 мың дана киім тігеді. Республике программа импортозамещения. Елімізде импорттық тауарды алмастыруға бағытталған үрдістің белең алғанын байқап, тігін фабрикасын ашуды ұйғардық. Бұл ұмыт қалған дәстүрді қайта жаңғырту деп айталамын. Себебі қазір отандық өнімге сұраныс жоғары. Шекарасып жететін импорттық тауармен бәсекеге түсуге жергілікті бизнес өкілдеріне пандемияда сеп болған. Дегенмен дер кезінде көрсетілген мемлекеттік қолдауды да айта өткен жөн. Себебі қажетті құрал жабдықтарын сатып алуға 60 миллион теңге қаржыны тігін фабрикасы бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында рәсімдеген. Жалпы бұл жоба 2021 жылы 3000-ға жуық кәсіптік жоспарға қолдау болды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасының шеңберінде 3000-ға жуық кәсіпкерге 47 миллиард теңгеге қаржылай қолдау көрсетілуде. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 9 есеге артық. Бағдарлама іске қосылғаннан бастап тек қана осы бағдарлама шеңберінде кәсіпкерлер тарапынан бюджетке 111,9 миллиард теңге салық түсіп, 2 триллион теңге үстінде өнім шығарылған.
Бизнестің жол картасы бағдарламасына иек артқандар саны 2020 жылмен салыстырғанда 2 есе артып отыр. Ал 2019 жылы тек 430 жоба ғана бекітілген еді. Қазір өңірде 75 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі тіркелген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Бір сәбиге зар болып жүрген талайдың сұрағаны болды. Аңсаған сәби бағдарламасы талай шаңырақты шаттыққа бөлеп жатыр. Соның бірі Петропавлда. Мұнда осы бағдарламаның арқасында алғашқы шақалақ дүниеге келді. Петропавлдық Айнагүл Тәжібаева 12 жылдан кейін ана атанып отыр. Моя девочка, моя маленькая, долгожданная. 12 лет ждали. Айнагүл Тәжібаева үшін сәби сүйу қол жетпес арман болып көрінген еді. Нәрестелі боламын деп талай емхананың табалдырығын тоздырған, бірақ емі нәтижесі болғандығын айтады. Дегенмен ешқашан үмітін үзбеді. Арада 12 жылдан кейін тұңғышын дүниеге келді. 37 жастағы ананың бесік тербетуіне аңсаған сәби бағдарламасы ұйытқы болды. 395. Салмағы 3 келі 390 грамм, бойы 54 сантиметр. Дәрігер баланың да менің де денсаулығым жақсы деді. Қуанышымызда шек жоқ. Үйде ата-әжелер күтіп отыр. Бұл олардың алғашқы немересі. Барлық қыз-келіншектерге ана бақытын сезінуді тілеймін. Осылайша Тәжібаевтар отбасының шаңырағы шаттыққа кенелді. Тұңғышына Ясмина деп ат қойған. Енді сәтін салса бірер күнде үйіне оралады. Жалпы аңсаған сәби бағдарламасы перзентке зар болған талай жанұяның үміт отын жақты. Былтырғы жылы өңірге 217 квота бөлінген болатын. Олардың барлығы игерілді. 217-105 женщин. 217 әйелдің 105-і бала көтерді. Қазір олар дәрігерлердің жіті бақылауында, тағы 5 азаматша нәтижесін күтуде. Бұрындары облысқа бар жоғы 30-дан астам квота бөлінетін, ал биыл бұл көрсеткіш шамамен 240-қа дейін артады деген жоспар бар. Мамандардың айтуынша, былтыр өңірде жасанды жолмен бала сүюге 2000-ға жуық отбасы ниет білдірген екен. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Маска тағып әлеуметтік арақашықтықты сақтай жүріңіздер. Және естеріңізге сала кетейін, келесі қазақ тіліндегі жаңалықтармен сағат 9:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.